Сәлем, достар, сіздер мен Алима. Бүгін сіздерге ауызашарға өте дәмді ганфан күрішпен талғамының рецептімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Керекті ингредиенттердің барлығын описанияға жазып кетемін. Бірінші подливін жасаймыз. Қазанымызға сұйық майымызды құйып, туралған пиязымызды салып, қызартып, қуырып аламыз. Етімізді саламыз, мен етімді морозилкаға турап, жуып, сүйектерді бөліп, салып қоямын. Содан аламда бірден тамақ істейтін кезде қазанға саламын, солай маған ыңғайлы. Етім қатып тұрғандықтан бірден еріп кетпейді. Қуыру барысында жайлап, мұзы еріп, етімде бірге қуырылатын болады. Мына жерге редька мен сәбізімді салып жатырмын. Қызартып қуырып аламыз, содан кейін томатымызды саламыз, томатымызды да салып, жақсылап араластырып қуырып аламыз. Соямызды құямыз, тұзымызды саламыз, бұрышымызды саламыз, жақсылап араластырамыз, дәмін келтіріп. Менде мына жерде әлі сүйектерім толықтай мұзы ерігені жоқ. Қазір су құямыз, су құйған кезде отымызды бая отқа қойып, бір қайнағаннан кейін барып бая отқа қойып қайнатамыз. 45 минут етімізді сол қайнау барысында сүйектерімнің мұзы толықтай еріп, жақсы пісіп шығатын болады. Гарнирімізді жасаймыз, күрішімізді мұзды суға шайып аламыз. Күрішімізді суға қойып қоймаймыз, 5-10 минутқа бір рет қана мұзды суға шайып аламыз, болды. Тұзымызды саламыз, менде мына жерде 1 килограммға жетпейтін 800 грамм күріш, 800 грамм күрішке 2 кесе су құйып жатырмын. Суларыңызда, құйылған суларыңызда мұздай болуы қажет. Менің күрішім судың астында тұруы керек. Күрішіміздің үстіне сұйық майымызды құямыз. Білесіздер, күріш сұйық майды жақсы көреді. Су тартылып кеткеннен кейін күрішіміз сұйық маймен пісетін болады. Күрішімізді газға, қатты отқа қоямыз. Су осылай қайнап, толықтай суымыз тартылуы қажет. Суымыз толықтай тартылғанша осылай араластырамыз. Күрішімізді ортаға жинаймыз. Біз суымыз толықтай тартылғанын көріп тұруымыз қажет. Суымыз толықтай тартылды деген кезде қана отымызды өте баяу отқа қоямыз. Күрішіміздің үстіне фольга жауып қоямыз. Біздің күрішіміздің суы болмағандықтан өз буында өзі бұғып пісуі қажет. Егер де сіздерде фольга жоқ болса, онда кәдімгі қолданатын, бір рет қолданатын пакеттерді жауып қойсаңыздар болады. Фольга жапқаннан кейін бетіне шиша тарелка қойып қоямын, фольганы басып тұру үшін. Баяу отта күрішімізді 20-25 минут пісіреміз. 20-25 минуттан кейін аламыз да бір рет жақсылап араластырамыз. Себебі күрішіміздің бет жағы піспей қалады. Қарасаңыздар, күрішіміз астыңғы жағы толықта піскен, бет жағы ғана кішкене ғана піспей қалған. Сол себептен жақсылап беті пісу үшін жақсылап араластырып, тағы да фольгамен бетін жауып күрішімізді бір 5-6 минутқа қойып қоямыз. 5-6 минуттан кейін біздің гарнирымыз толықтай дайын болады. Мен сіздерге мына жерде көрсетемін, күрішім толықтай піскен, тек бетіндегі ғана піспей қалғандар. Қыздар, менде мына күріш ең арзан күріш, баракат күріш емес, магазинде бар осы күріш қана болды, ең арзан күріш. Мына жерде мен тәтті бұрыш, жартылай ащы бұрыш и чесногымды турап кесіп дайындап қойдым. Енді подливыма салатын болдым. Менің подливым пісіп жатқаны 45 минут болды, етім толықтай пісті. Суы тартылды, суы тартылуы қажет. Егер сіздердің су көп болып кетсе, қыздар, суын кішкене тартқыздырыңыздар. Су көп болып кетсе, подливтеріңіз дәмді болмай қалады. Перісімізді саламыз. Чесногымызбен бірге жақсылап араластырамыз. Егер де бар болса, пекинский капуста қоссаңыздар болады. Ол да өте дәмді болады. Жақсылап араластырғаннан кейін бір 10 минутқа баяу отта қойып қоямыз. Біздің перісіміз толықтай пісіп, езіліп кетпеуі қажет.
Міне қыздар, күрішім дайын. Былай күрішімді, подливімді өзін анық түсіре алмадым, себебі ауыз ашар. Уақыт келді, барлығының қарны аш. Сол себептен тез-тез салып, сіздерге көрсетіп жатырмын. Гарнирімді осындай шұңылды ыдысқа салып, формасын әдемі қылып келтіріп салып қоямыз. Қаласаңыздар, бір-бір кесеге әр адамға салсаңыздар болады. Мен әдемі көріну үшін осылай ортаға барлығын сала салдым. Күрішім өте арзан күріш болса да, күрішім шашылып, өте керемет болып пісті. Дәл осы мен айтқан әдіспен пісірсеңіздер, сіздердің күріштеріңізде тура осылай шашылып пісетін болады. Видеоның осы жеріне дейін көрсеңіздер, маған тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, лайк басып отырыңыздар, комментарий жазып отырыңыздар. Ауыз ашарға әлі тағы да көп деген тағамдардың рецепттерімен бөлісетін боламын. Тіске басарлардың, салаттардың, пюрогтардың рецепттерімен бөлісетін боламын. Сондықтан менімен бірге болыңыздар.